Алматыда ауыр атлетикадан Анатолий Храпат атындағы дәстүрлі дода аяқталды. Сайыста қазақстандық спортшылар 105 келі салмақта 3 рекорд орнатты. Ибрагим Берсанов өзінің бұрынғы 2 рекордын жаңартты. Ол серпе көтеруде 197 келіні басынан асыра көтеріп, қос сайыс қорытындысы бойынша 429 келіні бағындырды. Илья Ильин жұлқа көтеруде 239 келілік нәтиже көрсетті. Бұл дода Инчхонда өтетін Азия ойындарына іріктеу кезеңі. Осы турнир қорытындысы бойынша қазақстандық құрама бапкерлері Азиядаға жолдама алғандарды анықтады. Биылғы бәсекеге Зульфия Чиншанло, Мария Грабовецкая, Алмаз Өтешев сияқты бірқатар олимпиада және әлем чемпиондар қатысады. Ал Илья Ильиннің жанкүйерлері оның өнерін бұл сайыс барысында тамашалай алмайды. Ол Алматыда өтетін әлем чемпионатына дайындалуда. Анатолий Храпаты отандық ауыр атлетика мектебін дамытуға сүбелі үлес қосты. Оның атымен аталған дода қазақстандық спорттағы үлкен шаралардың бірі. Ауыр атлетика федерациясы келесі сайыста оның туған жері Астана қаласында өткізбек. Келешекте біз Храпатыдың атындағы додаға халықаралық мәртебе алмақшымыз.